Жалпы Алла Тағала жақсы көретін құлдарының өзінің сипаттары болады. Егер де бұл сипаттар сізде бар болса, онда қуаныңыз. Бірақ әрбір адам Алла мені жақсы көреді деп оған сенімді болуы, бұл адамды құлшылыққа, немқұрайлық қарауға алып келуі мүмкін. Сондықтан бұл нәрсені біз тек қана қияметте Алла Тағаланың алдына барған кезде ғана толық біле аламыз. Есінесе, кекірсе, дәрет бұзылмайды. Ең біріншіден айтатынымыз, ата-ананың балаға жасалған дұғасы ол қайтарылмайды. Сол себепті көп дұға еттіңіз деп айтар едік. Себебі ата-ана балаға егер де керісінше разы болмайтын болса, қарғыс айтатын болса, онда баланың жолы одан сайын болмайтын болады. Сол себепті балаңызға өзіңіздің разылығыңызды беріп, көп дұға еттіңіз деп айтамын. Жалпы намазды бастау үшін арнайы бір күнді күту қажет емес. Кез келген күні, кез келген намаздан бастауға болады. Бастысы ниет және әрекет. Жалпы дінімізде бала асырап алуды, жетімнің басын сипауды өте құпталатын іс болып саналады. Бірақ та бұл жерде алдын ала кейбір мәселелерді біліп алған дұрыс. Соның ішінде мысалы асырап алған бала өзінің туған әке-шешесінің атын білуі керек. Әсіресе өзінің әкесінің тегінде жазылуы керек. Сонымен қатар мирас мәселесіне қатысты да мәселелер бар. Алдын ала асырап алмас бұрын мешіт имамдарынан барып кеңес алған дұрыс.